Армыстар эфирде сұхбат. Психолог бұл адамдардың мінез құлқымен психикалық процестерін ғылыми зерттеумен айналысатын адам. Психологтар адамның мінез құлқымен психикалық процестерін зерттеу үшін түсіну әртүрлі әдістер мен тәсілдерді қолданады. Бүгін осы өзекті мәселе төңірегінде ой қозғау мақсатында студиямызға Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің педагогика және психология кафедрасының аға оқытушысы Әсем Болатқызы Белгібекованы шақырған едік. Әсем Болатқызы, студиямызға қош келдіңіз. Енді бүгін бір өте өзекті мәселені әңгімелейік, баяндайық деп отырмыз. Жалпы енді мына психолог маманға қазіргі уақыттағы сұраныс бар ма, жоқ па, соны айтып шығыңызшы. Міндетті түрде бар десем болады. Қазір заман талабына сай психолог мамандық өте қажетті кәсіп бұл деп кетсем айтсам дұрыс болады. Өйткені қазіргі заман динамикада. Бұрынғы мысалға өзіміз айтып отырғандай кино, мысалға 60-шы жылғы киноларды қазір жастар қарамайды. Өйткені онда динамика жоқ. Олардың ішін пыстырады. Ал қазіргі кинолар болса, немене, сюжет секунд сайын ауысып отырады. Өйткені заман талабы солай. Бірден, мысалы, хат алмасақ, қазір телефонмен SMS жібердім, бірден хабарын алдың. Яғни, күтіп, тосып, шыдамдықты сынайтын заман емес. Қазір бірден проблема шешетін заман. Сондықтан да психологты қалай айтайын жаңағы жедел жәрдем десем болады. Қазір кез келген адамға психолог керек, керек десек артық айтпаймыз дейсіз ғой. Енді Әсем Болатқызы, сіз болашақ мамандар даярлайсыз, университетте сабақ бересіз. Жеке практикамен айналысасыз ба? Жеке практикаға мен айналыспаймын. Ондай қалай деген уақытта жоқ. Өзінің негізгі кәсібім балаларға тәлім беру болса, сол мен айналысамын. Жеке практика үшін бірнеше курстардан өту керекпін, сертификаттарым болу керек. Мысалға, менің негізі өзімнің кеңес беруден гештальтерапияның сертификаты бар, оны мен қолдан аламын, бірақ қалайша айтайын, одан да басқа жаңа психоанализ, психоаналитик болатындай, әлі ондай сертификаттарым жоқ, оған мен білім шыңдап, арғарай оқуым керек. Жаңа заман талабына сәйкес бәсеке қабілетті, тәжірибелі психолог болу үшін бізге де күнделікті білімімізді толықтырып отыру керекпіз. Ондай өйткені адамның сұранысы әртүрлі. Адамның мәселесі әртүрлі. Сондықтан да ол бір жерде гештальтерапия келсе, бір жерде келмейді. Сондықтан мен айтамын, жеке тәжірибемен айналыспаймын, бірақ мүмкіндігім бар. Келешекте айналысу. Ондай жоспарлар енді бар, қарастырамын, бірақ ол үшін айтып отырмын ғой, ол үшін білікті мамандардан дәріс алу керек тағы да. Ары қарай толықтырып дейсің. Соңғы уақытта жалпы суицид деректері көбейіп кетті. Осыған себеп не деп ойлайсыз? Жаңа айттық қой, екінші рет тағы қайталайын. Динамикадағы заман талабы сондай. Сол жерде мәселе келді ме, келгеннен кейін шеше алмады ма? Шешілу жолын адам сол суицид деп көреді, өзін-өзі қол жұмсаған. Мен мәселені тез шешіп тастадым деп ойлайды. Оның себебі көп болуы мүмкін. Мысалға, бір жерде буллинг деп айтып атамыз, мазақ қылып келемеждеу болып атса. Қудалау болса. Бір жерде жаңағы, қалайды, жастардың арасында махаббат деп айтып атсам болады, мысалға, махаббат сосын. Қалайдың бірге тағы да қандай мәселелер болу көп. Ақша мәселесі болу мүмкін. Олар көбіне суицидқа ақша мәселесі туындаған үлкен кісілер барады. Жас үлкен десем болады. Өйткені осы өмірді өттім, осыншама ақша таптым, бір уақытта жоқ болып кеткенде, ол қайтадан ана жолды өткісі келмей қалады. Қатты сондай неге түседі ғой? Өйткені оның мотивациясы да өмірінің мәні жаңа ақша болып кеткенде. Ақша мен көп адам шектейді. Әртүрлі. Жаңағы жастардың арасында да көп болатын себеп, махаббат пен буллинг көбіне,
ал ересек адамдарда сол қаржы жағдайы. Қазіргі көп несе дейсіз ғой. Ал енді психолог ретінде айтып кетсеңіз, өмірді өзгертуге бола ма? Кез келген адамның өмірі өз қолында, тағдыр өз қолында деп жатамыз ғой. Кейбір адамдар айтып жатады, ой, мен енді былай өмір сүрмейм, өмірімді басқа шағып өзгертем. Не болмаса, даже қарапайым киінудің өзін айтады. Киінуімді де өзгертем, өзімді жалпы өзгертем деп. Өмірді 180 градусқа өзгертуге болады. Егер мотивациямен құндылықтарыңызды қарастырсаңыз, мақсатыңызды қоялып, сол жаққа жетелесеңіз. Мысалға, өзін-өзі бағалау адамның ең басты мәселе ғой. Өзін-өзі бағалау, мысалға, үнжұрғасы түсіп жүріп, бағалау төмен болса, егер жаңағы мотивациялық курстар, коуч деп айтамыз ғой, бәрін соларға барып жүгініп, тым болмаса психологпен бір-екі рет кеңессе, 180 градусқа өзгертуге болады. Бұндай жағдайда жаңаға айтамыз ғой, өмірдің түбіне түсіп кеткен адамдар болады ғой, жаңаға қоқыстан тамақ ішіп жүрген деп айтамыз ғой. Сол адамдардың ғана мотивациясын ояту өте қиын. Өйткені олар қалайтын тегін тамақ ішіп, ар намысқа қарамай, соған үйреніп қалатта, ар жақтан көтерілу өте қиын болып кетеді. Ал қалған, мысалға, жаңаға айттым ғой, қаржы таптым, ақша көп болды, бизнесменмен, бірақ күйіп кеттім, содан кейін барып, жаңаға шешілу жолын суицид қылмай, мотивациясын өзгертіп, тағы бір жерден бастасаңыз, 180 градусқа өзгертуге болады. Анау қателіктерді қайталамайтындай. Өте арасында да керемет екен. Енді сіз көбінесе студенттермен жұмыс істейсіз, университетте сабақ бересіз. Жалпы кішкентай ақ бір азғантай болмашы нәрседен күйзеліске түсіп кететін адамдар көп қой. Өйткені адамның да психологиясы әртүрлі ғой. Бір үйде неше бала бар болса, әртүрлі мінез құлық деген сияқты. Осындайға түсіп кетпеу үшін, кішкентай мәселеден күйзеліске түспеу үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Кішкентай мәселелерді ескермеу үшін тағы да өзіңмен өзің жұмыс жасау керексіз. Анау жаңағы барлық проблемаға беріліп кетуге болмайды. Жаңағы бізде бір жамандау не бар ғой, бір стақан жартылай толық тұрса пессимист, о, жартылай ғана толық деп айтады деп. Оптимист жартылай толық соған шүкір деп, арғырай толастыра береді. Яғни, бұның айтып отырған себем, әр нәрсеге көз қарасын өзгерту керек. Ең басты құндылық өзіңнің өмірің, тосқандарың өмірі екен білу керек. Ал қалғандары сабақ, жаман баға ертең іздеп алуға болады ғой. Солай емес пе? Адам тырысса. Мен студенттерге солай айтам. Жеке тұлғаға өтпей, ұрсыспай, жаңағы мұғалімдер. Расында да енді баға қойып қаламыз ғой, кішірек баланың сұранысына қанағаттанбайтын. Бірақ соның өзінде ол баға өмірді шешетін баға емес қой. Соған үнжұрға түсіруге болмайды. Бірақ оған ол үшін психика мұқты болу керек. Қалайтын психологиялық иммунитет болу керек. Сыртқы факторларға көрінген дес бермейтіндей. Сол ғой енді. Ал өзімен өзі жұмыс жасағанда, кейбір айтады, мысалға, таңертең тұрдым тұрғанда, мен мынандаймын деп өзін өзі мақтау керекпін деп айтады, амандасу керекпін, мен қандай әдемі, мен қандай ақылдымын. Ол да бір өзін өзі иландырудың бір түрі шығар, бірақ ол жұмыс істемейді. Жұмыс істейді өзіңді сырт көзден қарай алғаның. Өзіңді күніңді жоспарлағаның, жұмыс істейді жаңағы жүйелі түрді өзіңмен өзің жұмыс жасағаның. Расында да күнделікті өмірді негізі балаларға да айтып жатамыз ғой, бір аптаны жоспарлап қой деп. Негізі осы дұрыс қой, негізі жоспарлап қой. Дұрыс. Факторлар болады, кішкене әсер ететін, ауысып кететін. Бірақ та дегенмен өзгертуге болады. Өзіңнің көз қарасыңды, жағдайды өзгерте алмайсың,
сол жағдайға деген өз көз қарасыңды өзгертуге болады. Яғни психикаң тыныш болады сонда. Расында да. Расында да енді мақсат қоймай, ештеңені жоспарламай істеген істің өзі берекесіз болып кететін сияқты. Иә, берекесіз болады. Оны үйретуіміз керек сияқты қазіргі кезде. Сол үшін айтамын ғой, сіздердің мысалға мамандық таңдағанда балаларды әкелгенде ата-аналар таңдайды ғой. Студенттерде көбінесе. Сосын өзінің сүйіп таңдамаған болғасын, олар қалай дейін, былай оқығысы келмей, сонда қипақтап, іштей қырсықтығы туып ана атат. Бірақ мен айтам сонда, ата-аналарының сұранысы ғой, дипломыңды ал. Сосын, міне, анашым, әкелдім, әкешім, міне, бердім дипломды, істедім айтқандарыңызды, дей салсаңыздар, сізден содан кеммейсіздер деп айтам. Осы жерде жаңа достар, жаңа ұжым, жаңа үрдісті көрдіңіздер. Жақсы емес пе көрдім? Сосын олар айтады, ой, содан кейін бір диплом алғаннан кейін екінші диплом алуға үнжұрғамыз болмайды деп. Болады. Әрине, болады. 60-қа кеп, 50-ге кеп оқып жатқан адамдар көп қой. Көп. Негізі ол дипломның да артықшылығы болмайды. Ата-ана жаман жолға тәрбиелемейді ғой баланы. Иә, ата-ана жаман болсын демейді ғой. Қай баланың қандай іске икемі бар, соған жібергенде дұрыс сияқты. Дегенмен икем деп енді сол осы оқуды оқы деп жіберсе де, оның артықшылығы жоқ. Одан кейін тағы да екінші мамандық алып алса да артықшылығы болмайды ғой. Ол енді адамның өзінің еңбекқорлығына да байланысты ғой. Еңбекқорлығына, ұмтылысына, ұмтылысына. Мысалға, мен де мысалға өзім бірінші курсты оқыдым, екінші курсты оқыдым. Сонда өзім студенттік өмірімен жаңағы психологиялық теорияларды оқи бастадым. Ана жаңағы Фрейдті оқығанда адамның негізгі қозғаушы күші қажеттіліктері деп айтқан кезде қалайша былайша көңіл күйің түсіп, ойбай, мен дұрыс бардым ба, не үшін деген өз анализ жүріп кетті да. Содан кейін бұл мамандықта әкете аламын ба? Әкете аламын ба? Бұл маған керек па? Мен адамдардан неге түңілуім керекпін деп сондай енді жағдайлар болды. Сосын бірақ үшінші курста басқа гуманистік психологияны оқа бастағанда, жаңағы басқа бағыттарды қарастыра бастағанда түсінесің де, бұл менікі екен. Өзің ақыры бара-бара дейсі ғой. Иә, бара-бара. Ол бір күнде келіп сарт етіп түспейді ғой. Әсем Болатқызы, енді жалпы адамдар жан күйзелісіне көбірек түсіп жатады қазіргі кезде. Енді көбінесе адамдарда өмірде оңай емес қой, кез келген қиындық көбінесе кездесіп жатады. Сол кезде қатты жан күйзелісіне түсіп, беріліп кетіп жатады. Сол кезде не істеу керек адам? Енді ең қалайды шекаралық жағдай депрессия дейміз ғой. Депрессия жаңағы. Депрессияда ол таңертең тұруға ниет болмайды да. Ештеңе қажет болмай қалады. Әйтеуір туысқандарыңның, жаңағы балаларыңның, немесе ата-аналарыңның сұранысымен ғана бет жуып, шаштырап жұмысқа кетеді, немесе оқуға кетеді де. Ол ондай депрессияның жағдайында тек қана психолог көмек бере алады. Психолог. Оған жүгіну керек, иә. Ал жаңағы стресс дейміз ғой, стресс ол мысалы жаңағы қатты эмоцияларға берілген. Сонда стресста адам баласы стресстің уақытында ол өзін өзі алып шығады, өз желкесінен өз сүйреп алып шығады. Өйткені стресске төтеп беруге бізде жаңағы күш бар адамда. Ал депрессия енді кішкене қиынырақ, онда маман керек. Әрине. Ал жаңағы стресстік жағдайларды мотивация беретін адамды да тауып алу керек, тауып алып атады. Жаңағы қазір инстаграмда жүр ғой анау, Нұрлан имам, Нұрлан имам деп барлығы сол кісіні айтып атады ғой. Сол кісіні тыңдасам, ол адам өзі еріксіз түрде психикасы адамның бір жақсы сөздерді іздей бастайды, мотивация беретін адамдарды іздей бастайды. Сол кезде өздері табылады. Қазір инстаграм заманы ғой енді. Енді Нұрлан имамды айтамыз, имам болғанымен ол кісіде екі психологиялық білімі бар адам.
Он бұда білім алған білем. Негізі расында да осындай қатты күйзеліске түсіп бір жан дүние қиналғанда негізі өзіңе кеңес беретін, өзіңді қолдайтын адамдарға және психологтарға жүгінген дұрыс деп ойлайсыз ба? Дұрыс. Өйткені жылы сөз айтатын, өзің көтеріп, соған мүлден беріліп кетпей екен. Өзіңде күш болмай жатқанда сырттан күш келеді. Сырттан келеді. Мен жаманмын, мен жаманмын деп отырса, жоқ, сен жаман емеспін дейтін кісі керек қой. Әрине. Төмен басатын адам емес, жоғары. Жалпы енді Әсем Болатқызы, қазіргі кезде рас қаржының жағдайы деп жатамыз, қаражаттың жетіспеушілігі деп жатамыз ғой. Көбінесе енді ол адамдардың өзіне де байланысты ғой. Дұрыстап қаражатты бөлу, дұрыстап бөлсе, ол да дұрыс жағдайға түсіруге болады ғой. Жалпы енді ақша дейміз, ақша адамды бұза ма? Ақшаның аздығы адамды тоздырып жібереді. Жетпегеннен адамды тоздырып жібереді. Оның мотивациясы бар мақсаты көбірек ақша табу, көбірек ақша табу болады. Ал оның қандай жолмен келуі тағы да ол ақша еңбекпен ғана келеді ғой. Әрине. Адал жолмен жасаса. Сол адал жолды таба алмай қалу мүмкін сол негізгі мақсат жаңағы ақшаның аздығы болса. Жаңағы құқық бұзушылық болып деп айтады ғой. Соны енді ұрлау не деген бәрі содың ақшаның аздығынан шығады ғой. Адамның негізі психикасы таза, өтірік айтқысы келмейді, ұрлағысы келмейді. Ол үшін ол адамды қадам жасардың алдында адам психикасы кәдімгідей дайындалады. Мысалға жаңағы өтірік айтарда өзі әр адам бірінші іштей өзіне жинап алады деп былай түсінікті ма? Сонда психологта бірден көреді ғой ондай балалардың өтірік айтып тұрғанын. Ол өйткені адам психикасы таза, өтірік айтқысы келмейді. Ал ақшаның көптігі жаңағы қалайды бәрін сатып аламын да, бәрін сатып аламын деген ой болады. Бәрін шешем. Адамның да құны бар, адамның принциптарының да құны бар деп ойлайды ондай. Адамның құндылықтарының да құны бар деп ойлайды ақшамен шешкенде. Ол негізі артық ақшада. Артық ақшада сат адамды. Соны айттым, ақшаның өзі емес, мөлшері. Мөлшеріне қарайды дейсіз ғой. Енді қоғамдағы қатты қандай мәселе сізді толғандырады? Қоғамдағы мәселе қазіргі енді жасөспірімдік агрессия. Жасөспірімдердің агрессиясы ол жаңағы жасөспірімдер жыныстық жетілу уақытында әлі оңды-соңды онша тани қоймайтын қалай уақытта да сондықтан и агрессияның қозып тұратын кезі ғой. Енді бұрын айтатын да жеткіншек жасты жасөспірімдерді ер балалар қиынырақ өтеді деп. Қазіргі таңда қарап отырсаң қыз болсын ұл болсын қиын өтеді. Мен айтпаймын барлығы айғай шу төбелес болып жатыр деп. Бәрібір көбірек жиірек кездеседі. Жаңағы анау ең бірінші сұрақтағы динамика заманның салдарынан. Заманға да байланысты дейсіз ғой. Заманға байланысты, иә. Енді кім мықты, кім күшті сол ақылды, сол керемет деген пайымдау болады. Сосын ана жаңағы атылып бірден сыпылдап ұрсысу, атылып бірден бір беру бәрі содан басталады. Қатты эмоцияға берілу. Қатты эмоцияға берілгеннің себебінен басталады. Ал енді жалпы айтып жатады, барлық ауру ойдан болады деп. Осымен келісесіз бе? Келісем. Бұл термин психологияда психосоматика деп аталады. Енді психа енді жан ғой. Соматика деген дене деген сөз ғой. Психосоматика жаңағы айтып атады ғой, бірдеңе айта алмай қалып жатсаң, бірдеңе
айтқан нәрсе қабылданбай жатса, асқазаныңда құсқын келеді, лоқ сүйсін деп айтады. Өйткен асқазанды сидыр алмай айтады. Ол барлығы эмоциялар ғой. Біз қалай дейін? Біз адам болғаннан кейін эмоциямен жаратылған адамбыз ғой, енді эмоциядан тұрамыз. Эмоцияға берілмек десек те беріліміз. Эмоцияға берілмек деген болмайды, беріліміз. Анау керемет бақылау үшін эмоцияны жаңаған йогамен айналысу керек не болмаса, анау медитациямен отыру керек сол жерде анау өздері йогтардың отырыстары бар ғой өзі. Ондай бізде олай емес қой. Бізге сол өмірде болады жағдайлар, уақыт таба алмай қаласың сол медитацияға. Ал енді Асен Болатқызы, кейде бір адамдарда мынандай жағдай болады ғой, кез келген адамда. Бір адам маған артық сөйледі, сол адамға уақытында жауап қата алмадым, бірден қарсы жауап қата алмадым деп жатамыз ғой. Yeah. Маған сондай сөзді дұрыс айтпады. Мен неге ол кісіге бірден жауап қатып, бетін қайтарып тастамадым деген. Осы ойлар енді кез келген адамды мазалайды ғой. Сол жерде өтіп кеткен нәрсенің өзін кейде ойлап жатамыз. Сол жерде менің есем кетіп қалды деген. Сияқты. Көп адамдар мне мысалға айтады. Менің маған келетін мәселелер бар, енді студенттерді сол келеді, сұрайды. Менің тәрбиелігімді дейді. Менің тәрбиелігімді пайдаланып дейді. Басқа адам солай-солай айтып кетті. Мен үндей алмай қалдым дейді. Кейде адам қалып қойды дейді. Сөз түспей қалады ғой. Иә, сөз түспей қалғанда айтайын десем, оны қатырын жұтуға тағы қорқам дейді. Яғни бұл айтып тұрған есесі кеткенін, енді есесі кетті деп тұр, өзі мойымен түсініп тұр есесі кетті деп. Расында адам ойлайды ғой, есем кетті деп. Есем кетті деп. Есемді жібермеуім керек деп. Соны мен айттым. Сен жаңағыны өзің айттың ғой, менің тәрбиелігімді пайдаланып деп. Сен түсін, көзқарасыңды ауыстыр, сен тәрбиелі екеніңді түсіндің ғой деп. Айтамын. Дегенмен Асен Болатқызы осындай жерде адамға бірден жауап беріп, сөз таба алмай қалса, аузыңа сөз түспей қалған жағдайда келесі жолы болса да жауап берген дұрыс деп ойлайсыз ба? Сол жерде маған сен сізде сөйлеп айтып едіңіз деп. Мен сізбен келіспеймін деген сияқты. Суып кеткен эмоция болады. Өтіп кеткен. Бірақ іште қалып қояды. Іште қалып қояды. Ең іште қалған нәрсе. Іште қалған нәрсе бәрібір басқа жерден шығу керек. Ол үшін тағы да психологқа жүгінген дұрыс. Ал әр мәселемен психолог болып жүгіре беру тағы да болмайды, иә, енді өздеріңіз айтып отырған. Ол былайша айтқанда, есем кетті, енді аламын деген адам өзінің өмірдік ұстанымын өзгертіп алды деген сөз. Жаңағы агрессияға бойсын қойды деген сөз. Жаңағы бақылау мүлдем төмендеп, жаңағы эмоциясы бәрібір ерік берді деген сөз. А жалпы сол адам саған келіп, сондай сөз айтқан кезде ойланып барып, бірден жауап беріп кеткен дұрыс дейсіз ғой. Иә, сол жерде дұрыстап айтқан дұрыс. Қатты болмаса, дауыс көтермей болса да, бірден жайымен бірден мәселені шешіп кеткен жөн. Фрейтинг, фишинг, дисинг деген нәрселер бар ғой психологиялық ғомда. Ол адамдардың жүйке жүйесіне қалай әсер етеді деп ойлайсыз? Бұл барлығы кибербуллинг дейміз ғой, соның формалары. Фрейтинг аккаунтты алып қояды адам, оны иеленіп алады. Жаңағы дисинг болса жаңағы бопсалау дейміз ғой. Суретке түсіріп алып, немесе видеоға түсіріп алып, оны мазақ қылып, келемеждеу, оған қасақана қиянат келтіру үшін жасайтын процестер. Бұл кибербуллингтің түрі, жаңағы әлеуметтік желілерді пайдалана отырып, мазақтау, келемеждеу, адамның өзінің алдындағы құндылығын түсіру, қасақана әрекет ету ғой. Бұл қалай былайша айтсам, сәнді ұғымдар болғанымен бұл баяғы мазақтау, келемеждеу, қудалау. Мысалға біз білеміз, балаларда жеткіншек жасында ғана эмпатия деген қалыптасады. Эмпатия, яғни мен сіздің орныңызға тұра аламын, мен сіздің жағдайыңызда бола аламын. Ал бірінші, екінші, үшінші, төртінші сыныптарда ондай жоқ.
өйткені ол балаларда әлі эмпатия қалыптаспаған. Олар, мысалға, жыртық аяқ киіммен келді ма бала? Оны түсінбейді, ата-аналарда жоқ мүмкіндігі сатып алып беретін балаға. Соны оны түсінбейді, ол оның орнына өзін-өзі қоя алмайды. Сондықтан да, анау жаңағы бастауыш сыныптан қалыптасып қалған бізде бір аттар болады ғой. Томпа, қап-қара ашқы деп айтып атады ғой. Сондай ол бастауыштан қалқан құлақ деп айтып атамыз, бастауыштан қалып қойған. Қалай айтайын, мұра десем болады, өйткені сол кезде балалардың эмпатиясы қалыптаспаған. Енді сол қалқан құлақтың, былайша айтқанда, өмір бойы комплекс болып өтеді осы құлағы. Барып, анау операция жасағанға дейін. Сосын операция жасалғасын, ол мәселесі шешіледі. Бір жолата дейсі. Бір жола, иә. Енді жалпы ата-аналармен жұмыс жасау, қалай ойлайсыз, қандай жолға қойылу керек кез келген жерде? Ата-анамен міндетті түрде мектеп, ата-ана, бала деген үштік өзі жүйелі түрде жұмыс істеу керек қой. Соның арасында тағы да бір үлкен кісіні қосып қояр едім, жаңағы психологты. Қазір ата-анаға айтқанша кейбір балалар, ата-аналары ренжиді деп қорқады, ата-аналарының көз алдында түсіп қалуға қорқады, беделін түсіріп алуға қорқады. Бөтен психологқа айтқан дұрысырақ көрінеді, жөн көрінеді, оған жеңіл. Өйткені сын пікір естімейді психолог тарапынан. Содан кейін барып, бұл жерде ата-аналармен кеңесі бірлесіп жұмыс деген жөн. Әрине, бәрін жасырмай айтып дейсі ғой. Әсем болат қызы, енді бізге берілген уақыт аяқталып қалған екен. Енді қандай кеңес бересіз, қысқадан нұсқа айтып кетіңізші көрермендерге? Қысқадан нұсқа ата-аналар болсын, психолог болсын, барлығы енді осы қоғамды жақсартуға бағыттаған ғой. Бірде-бір ата-ана баласын жаман болсын демейді, агрессиясы қалыптасын демейді. Сондықтан да ең бірінші баланың қал жағдайын сұрап, сол баланың сұранысына көңіл бөлген дұрыс деп ойлаймын. Және қиын мәселе болғанда бірден психологқа жүгінген дұрыс. Көп ойланбаңыздар, ұят бола ма, психолог учетқа қояды ма деп. Учетқа ешкімді қоймайды, ол жай бұзылысты өзгертуге болса, мүмкіндік болса. Одан да осы темірді ыстығында бастайды ғой. Осы жерде мәселені бірден шешкен дұрыс. Иә, өйткені ары қарай ол тамып кетпей тұрғанда дейсіз ғой. Расында да Әсем Болатқызы осылай алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, халыққа маңызды дүниелерді жеткізгеніңіз үшін мен сізге алғысымды білдіремін. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.qizilzhar.tv.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.